мысалы кетейін, жасай бер жігіттер деп жазыпты мінекей. Бұндай баннерлер, қостанайлықтар, өте жақсы жанкүйерлер тарапы дайындалып келген екен. Хайдуктың өткенде біз айттық, 6-1-дей ультрасы бар деп қалада. Сол сияқты қостанайлық жанкүйерлер де 6-ға бөлінбесе де бірігіп бүгін. По центру можно попробовать, и пробует, отскок, это гол! Рикошет, но этот рикошет играет за костанайский коллектив. Один камбэк казахстанского клуба мы уже видели. Шахтер все-таки прошел Стяу. Ну, будем надеяться, что это только начало. Серикжан Мужиков, капитан, проникающий пас. Дальше и отсюда можно наносить удар, и это гол! Гол! Игорь Сергеев! 2-0, если Тамаша! Костанай алға! Мінекей Тамаша мүмкіндік, Игорь Сергеев! Өз мүмкіндігін күтіп жүрген! Тамаша гол! Есеп теңесті! Бағанан бері тобыл өз мүмкіндіктерін осылай күтіп жүрген. Иә. Қаптал арқылы тамаша шабуыл. Рубен Бриджиду бар ғой ол жақта. Бриджиду допты кетірген жоқ. Жоқ, Серікжан! Тамаша пас Серікжандың орындауында. Есеп 3-0. Қостанайдың тобылы қос-қостап осылай гол салды. Есеп 3-0. Қадырмен көрермендер, қараңғы батып еді. Қостанайлықтар ойнай бастады. Тірліктің бәрін қараңғыда бітіреді екен бұлар. Тамаша, есеп 3-0. Аяқта доп мінекей қазір. Тұрақтамай жатыр, пенальти болып қалуы мүмкін. Ай-ай-ай-ай. Қуаныпты, бір минут үлгермедік қой. Пенальти келді. Болмашы жерден аяққа оратылып жүр доп. Александр Мокин, тәжірибесі толысқан қақпашы, биыл суперкубокта да Мбаппенді тосқан, тағы да тосса, тағы да Мокин, Мокин, Сергей Александр Мокин, жібіп кетті мына жер, тамаша, Кравиновичтің де пенальтиін тосып алды. Вукович, ай-ай-ай, сәл доп өтіп кетті ары қарай. Қайтару керек қазір. Доп қайда? Ай-ай-ай-ай. Есеп 3-3. Жалпы 2 матчтың қорытындысы бойынша. Эмир Сахити, албаниялық ойыншы, гол салып кетті. Батырып-батырып шабуылдау керек. Азат Нұрғалиев. Асхат тағы берген тепсе, Асхат! Гол! Тепсе! Дедім ғой мен саған, Асхат! Естідің бе сен мені? Тобылды алға шығарды, тағы берген, тағы да алыстан сермеген ол Асхат. Шірене тартқан Асхат тағы берген. Анау қыз жібек пен бекешенді бар ғой. Эй, тартқан қолдан айналдым, атқан қолдан айналдым деген сияқты. Алып берді. Хайдуктың шабуылдайтын шамасы қалмағансың. Қайла! Бітті! Төреші ысқырығын шалды Владимир Москалев. Тобыл келесі кезеңге өтті. Александр Мокиннің пенальти тосуын күтпей-ақ, оны келесі ойынға қалдырды. Анау төртінші іріктеу кезеңіне қалдырды оны. Оған дейін әлі